Атырауда жекеменшік балабақшада 4 жасар бүлдіршін қайтыс болды. Ол кәріз құдығына құлап кеткен. Бала өліміне қатысты қылмыстық іс қозғалып, құзырлы органдар тексерісті бастады. Қазір өңірдегі тілшіміз Нұрсұлтан Нұрсейіт бізбен байланысқа шықты. Нұрсұлтан, кеш жарық, баладан қалай көз жазып қалған мән-жайды жеткізсеңіз. Қайырлы кеш, Альбина. Оқыс оқиға таңертең 11-лер шамасында мына отырған Чебурашка балабақшасында болған. Бүлдіршін аулаға серуенге шығып, абайсызда кәріз құдығына құлап кетіп мерт болған. Қазір енді біз ары қарай өте алмай тұрмыз, өйткені құзырлы орган өкілдері есікті мөрлеп кеткен. Ғимараттың айналасы тым тырыс, жекеменшік балабақша өз жұмысын өткен жылы бастаған. 3 пен 6 жас аралығындағы 67 бала тәрбиеленіп келген еді. Енді олар қанша топта болғаны, қанша тәрбиеші болғаны қалалық білім бөліміндегілер дөп басып айта алмады. Белгілісі қауіпсіздік сақталмаған. Алдын ала жазылған сұхбатқа назар аударсақ. Мемлекеттік тапсырыс алып отырған балабақша, субсидия, яғни мемлекеттен барлық талаптарға сәйкес жасақталған болуға тиісті болатын. Тәрбиешінің, сонымен қатар балабақшаның құрылтайшысының міндеттемесіне кіретін бала қауіпсіздігін қамтамасыз ету толықтай қамтамасыз етілмегендігі анықталып отыр. Заң жүзінде осыған кінәлі тұлғалар өзінің жауапкершілігінде тартылатын болады. Бала өліміне қатысты қазір енді қылмыстық іс қозғалды. Қалада мемлекеттік тапсырыс негізінде жұмыс істейтін 77 жекеменшік балабақша бар. Қайғылы жағдайдан кейін мектепке дейінгі мекемелерде қауіпсіздік талаптары тексерілмек. Альбина, сөз өзіңде. Рахмет, Нұрсұлтан.